Қайырлы күн, көрермен. Бақытты әйел бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта филология ғалымдарының кандидаты, Абай танушы Омар Жәлел. Ұлт поэзиясының кемеңгері атанған Абайды танып, біліп, оқу деген менің ойымша бір адамды рухани дамытатын баспалдақтың бір ең бір керемет баспалдақ деп ойлаймын. Сондықтан бүгін сізбен бірге әдемі сұхбат болғалы тұр деп ойлаймын. Біздің негізгі бақытты әйел бағдарламасының көрермендері көбінесе қыз-келіншектер. Сол кісілерге сіздің айтарыңыз бар деп, сізді бұрыннан бері зерттеп, оқып, сіздің айтқан әрбір кеңесіңізді талдап, дұрыс па, бұрыс па деп өзім көп шешім шығардым. Сондықтан осы біздің қазақ қоғамына, қазір қазақтың қыз-келіншегіне кезінде біздің ата-аналарымыз айтқан екен, бұрынғы апаларымыз, қоғам бұзылса, бірінші әйел бұзылғанда қоғам бұзылады дейді. Ал енді мен қазір ойлаймын, көптеген сауалдар, көптеген кітаптар жаңа шығып жатыр. Рухани дамуда. Мына елбасымыздың да рухани жаңғыру деген жаңа бағдарламасы бар. Соған қарағанда қыз-келіншектер өздерін дамытып, түрлі тренингтерге барып, қазіргі қоғамның өзінде таң қалатыным, мына әлеуметтік желілерде бұрын ана жерде біреу ажырасыпты, біреу күйеуін тастап кетіпті деген секілді бір парақшалар өздеріне қызықтырып, шақырып жүретін. Ал қазір бақыттың кілті әйелде. Ақыл кеңес алсаңыз бізге қараңыздар. Бала тәрбиесін оқыңыз келсе біздің парақшаңызға жазылыңыз. Содан мен ойлаймын да, қоғам ақырындап-ақырындап өзгеріп келе жатқан секілді. Әйелдің мәні қандай сіздің ойыңызша осы қоғамға? Жалпы мынау қазақ өзі айтады ғой. Алып анадан туады дейді, ат беден туады дейді. Сондан еркек істей алмайтын, ең мықты, ең мықты, ең білімді еркек істей алмайтын істі әйел істейді, әйел жасайды. Ол дүниеге адам әкеледі. Сонда Ғабит Мүсірепов айтады ғой, ең жаман әйел деген әйелдің қолынан дүниеге адам әкелу келеді дейді. Осыдан-ақ жалпы әйелдің өмірдегі орны осыдан-ақ айқындалса керек. Жалпы әйелдің негізгі мақсаты Құдай тағала өзі жаратты тұр ғой. Әйел өмірге келгеннен ана болу керек, міндетті түрде ана болу керек. Егер Алла тағаланың сол бұйрығын орындамай әйел ана болмаса, онда ол рухани тұрғыдан ешқашан дамымайды екен. Сонда қазақ айтады, іші тар қатын бала таппайды дейді. Іші тар деп ол қандай, ол рухани тарлықты айтып отыр. Қазақ өзі адамдар екіге бөледі. Кең адам және тар адам. Тар адамның өзі арға кете береді. Ішіне шынашақ айналмайтын, қыл айналмайтын деп. Сонда әйел адам өзінің бойындағы бүкіл Құдайдың берген асыл қасиеттерін жүзеге асыру үшін міндетті түрде ана болу керек. Егер ана болмаса, онда ол өзінің жаңа өмірге келген мақсатын орындай алмай қалады екен. Бірақ тура осы сіздің айтқаныңызды мен өзім әлеуметтік желіге маған хат жазған бір қызға айтқан. 10 шақты жыл болыпты, балалы бола алмай жүр екен. Сосын мен тура сіз айтқанда айттым. Іші тар, бір жерден оқығам, іші тар әйелдің рухани тар баласы болмайды деп. Сізге кішкене өзіңіз ашылуыңыз керек, өмірге ашылуыңыз керек. Рухани дүниені, руханиятқа бойын бұрыңыз деген кезде айтады. Көршім бар дейді, 5 баласы бар. Ешқандай руханилық көріп тұрған жоқпын дейді. Сонда сіздің сөзіңіз қате деп мені тыңдамай. Бұл жерде мындай бір нәрсе, әйел адам, Машһүр Жүсіп атамыз айтады, Құдайдың жаратқан еркек әйел қып жаратты дейді, соның ішінде ең жаман әйел дейді, ол ішінен бала тумаған әйел дейді, пұшпағы қанамаған. Сонда қазақ айтады дейді, пұшпағы қанамаған, Құдайы қаламаған шіркін деп айтады дейді. Ондай әйелдің дейді, бүйрегі құрт болып кетеді, ішегі жіп болып кетеді дейді. Яғни іші тар болады. Сондан әйелдің ең жаман деген әйелдің, руханияты жоқ деген әйелді, ол руханият деген ұғымды да біз басқаша түсініп отырмыз бұл жерде. Шын мәнінде ең рухани әйел ол бала туған әйел. Неге? Өйткені Машһүр Жүсіп атамыз айтады, тыныштықтың қадірін дейді, толғатып бала тапқан әйел біледі дейді, тыныштықтың қадірін. Ал тыныштықтың қадірін түсінген адам ол ең рухани бай адам да. Өмірдің қадірін өліп көрде жатқан біледі дейді. Осындай нәрселерді айтады. Сондан ең сараң әйел дейді, ол ішінен бала шықпаған әйел дейді. Сонда мен сізге айтайын, ал ең сараң еркек дейді, ол дейді жаңағы белінен бала танбаған еркек, еркектің ең жаманы дейді. Ер азаматтың сізге осы сіздің келеді деп біздің әлеуметтік парақшаға қойғаннан бастап қыздардың көбісі сұрайды, ер азаматтарға арнап бір мықты тренинг жүргізсе деп сізді. Болады. Себебі кітап жазса дейді. Себебі қазір біздің қыз келіншектер өте бір қырық жанды дейді ғой. Жанымыз болғаннан кейін ба, бізді қанша қинап жатса да, бізге 2-3 жұмыс артық қойса да, біз басқа жағынан бір
есік жол тауып өтіп кетеді екенбіз да. Ал мына ер азаматтарымыз көп сынып қалып жатады екен. Ер азаматтардың қазір көпшілігі бір 40-қа мына орта жасқа келген кезде не тоқалға, не жаңа төбенің басына дейді ғой, немесе араққа, маскүнемдікке кетіп қалып жатады дейді. Сондықтан бір ер азаматтарға сіздің тренингіңізді көп деп сұрайды екен. Иә. Алла қаса біз осы ойда бар, өткіземіз. Негізі мынау қазақ айтады ғой, халық қаласа, хан түйесін сояды дейді. Сұрауына байланысты қоғамның енді қазіргі кездегі мынау әйел адамның негізі мынау тағдыр неден бұзылады? Қазір бізде қарасаңыздар, көп тұрмысқа шықпайған қыздар көп. Иә. Кәрі қыз дейді. Біз бұрын кәрі қыз деген ол ұят ұғым болып саналатын. Қазір ол нормаға айналып бара жатыр. Бұл өте қауіпті құбылыс. Сонда қыздың кәрі болып қалуына ең бірінші ата-анасы кінәлі. Неге айтады ғой, ешкім кінәлі емес деп. Ол да дұрыс сөз емес негізі, өйткені әр нәрсенің себебі бар. Машһур сұхбат ағамыз айтады, бұл дүние себепсіз болмайды дейді. Сонда ата-анасы бала кезінен сол қыз баланы тәрбиелеген кезде оны бұрынғы қазақ сияқты жат жұрттық деп тәрбиелемейді қазір. Сен жат жұртшысың, 6 жасынан бастап көрпе жинамайды. Көрпемен бірге қызықтың санасы өсіп отырады екен бұрынғы. Қазақ айтады екен, 6 жастан бастап жинасаң асады, 7 жастан бастап жинасаң жетеді дейді. Ол психология көрнекті құрал екен. Қыздың жаңағы санасын жұбайлық өмірге тәрбиелеу. Ертең байың былай дейді, ертең байың былай дейді. Күйеуге шыққан кезде көргенсіздің баласы төсекті түзу жина деп, барлығын жаңағыдай осы болашақ өміріне бағыттайтын. Ал біздің қазіргі ата-аналарымыз қызды бір нан табатын, оларды асырайтын бір субъект көретті. Бізде ол психологиядан деп ойлаймын да. Біз мысалы соғыс кезі өттік қой. Алдыңғы біздің әжелеріміз соғысты көрді. Сонда бір ауылға бір ақ еркек, оның өзі мүгедек. Одан кейін қолыңды, беліңді бекем буып, мына үйдегі бала-шағаны бақ, өзіңе ғана сен деген. Мына кеңес үкіметінде кейін өзіңе ғана сен, екі диплом ал деген. Сондықтан қазіргі кезде сырымды атыл айтқан. Жол мұраты жету, дау мұраты бітім, сауда мұраты ұту, қыз мұраты кету дейді. Сонда мұрат деген сөзді біз түсінбейміз, ол мақсатпен шатастырамыз. Жоқ, мақсат дегеніміз ол цель ғана. Ал мұрат деген сол цель и предназначение дейді. Яғни сен өмірге келгендегі негізгі жаратылыс мақсатың. Сонда қазіргі кезде мұрат қыздар неге бақытсыз болып қалып жатыр? Өйткені мұратынан ажырап қалып жатыр, мұратынан адасып қалып жатыр. Сонда мұрат, қыздың мұраты кету деген ол темір қазық сияқты әрбір қыздың маңдайында жазылып тұру керек. Әрбір қыздың санасына сіңу керек, оны сіңіретін ата-анасы. Қандай да бір ата-ана осыны мұраты сіңірмесе, оның қызы болашақта бақытсыз болып қалады. Неге? Өйткені оның мұраты басқа болып кетеді. Оның мұраты карьера, оның мұраты оқу, оның мұраты дүние болып, ақша болып кетеді. Қазіргі кезде біздің қоғамдағы қыздардың кейіннен уақытын өткізіп алып, санын соғып, шашын жұлып, шынтағын тістеп жылайтын кезі кейін келеді. Бірақ соның бәрінде теңіз бастан бұлғанады дегенде, үлкен-үлкен теңіздердің бұлақтан басталуы сияқты, адамның өмірінің бақытты және бақытсыз болуы ол қыздың санасына байланысты. Сол сананы қалыптастыратын, сол санаға құятын ол ата-анасы. Сондан ата-анасы өзі сол балаға пір болмайынша, ұстаз болмайынша, бала ешқашанда дұрыс тәрбие алмайды. Менің ойымша тағы бір таяқтың екінші ұшы бар секілді да, біздің ер азаматтар қазір ұсақталып бара жатқан секілді. Мысалы сен оқу бітірдің, сенің алдыңда керемет бір арманыңдағы азамат тұрса, қанеке біздің қыздар көбінесе жаңағы көн етікті менсінбей, көк аттысы кездеспей қалып та жатады көп қыздар. Олар мүмкін ата-аналар да кішкенесінен үйретеді, тәрбие береді, мұратын айтады, бірақ азамат жоқ. Дұрыс. Ол жерде былай қазақ айтады ғой өзі, жоқ демеңдер дейді, жоқтың түбі жоқ болады дейді. Сонда біз азамат жоқ емес, бар. Мында мәселе жатыр. Тағы да дүниетанымға байланысты. Қазақ би деп айтады, қызымды оқытайын дейді. Қызымды оқытайын, ер азаматқа, бұл ер балаға екі қолға бір күрек жұмыс табылады ғой деп, бүкіл ресурсын қызға жұмсайды. Кейіннен ол қыз оқығаннан кейін әлбетте оқымаған жігіт менсінбейді. Міне сондықтан біз осы дисбалансты өзіміз жасап отырмыз, қолдан жасап отырмыз. Ал шын мәнінде қазіргі кездегі білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады дегенде, қазір мал табу, яғни ақша табу, ол ғылым біліммен байланысты болып қалды. Сондықтан мал табатын еркекті оқыту керек, ер баланы оқыту керек та, ал қыз баланы жұбайлық өмірге бейімдеуіміз керек. Сонда қыздың да проблемасы шешіледі,
ер адамның да проблемасы шешіледі. Сонда біз қоғамда бір гармонияға жетеміз, үйлесімге жетеміз. Сонда еңбек бөлісі дегеніміз, ол капитализм бізді үйреткендей, саяси экономика капитализмнің кезінде пайда болған нәрсе емес, еңбек бөлісін ең алғашқы Алла Тағала жасаған. Құранда айтады, біз еркектерді жоғары қойдық әйелдерден дейді. Неге? Сондықтан олар нанымен, әйелмен бөлісуге міндетті дейді. Бізде енді мына біздің көрермендер, мына Бақытты әйел бағдарламасының көрермендері тура түскі асты кезінде отбасына тамағын беріп, баласын ұйықтатып бізді көретін көбінесе қыздардың қазір көкейіндегі сұрақ. Ал енді біз үйлендік. Бір көнетіктіге кездесе салдық. Енді қоғамда ұят жалғыз жүруге. Құрбыларының бәрі баяғыда бір-екі балалы болды. Жаманға кездесіп қалғандар. Мысалы, 10 жыл болды күйеуіммен тұрам, маскүнем, тартылмайды, басқа секілді үй салып бермеген, әлі сол үйді жалдап тұрамыз деген секілді. Жаманға жолығып қалған қыздардың мына ең басты қазіргі мәселе болып тұр. Солар не істейді? Ажырасып кету керек пе? Жоқ әлде қолды бір сілтеп деген секілді енді көп деген қыздардың бір осы сауалы деп тұрмын ойындағы. Мен сізге айтайын. Осы сұрақты Омар аға, жарнама келіп тұр екен, ұлттық арнада жарнамадан кейін ары қарай жалғастырамыз. Арнадан алыстамаңыздар ағайын, керемет қазір Омар ағамыздың жауабын күтіңіздер. Бізде жарнама. Біз ары қарай жалғастырамыз, жаңа ғана Омар ағаға керемет бір сауал қойған едім, соны сіз арғарай жауап. Жақсы, мен мына Жезқазғанда, Жезқазған қаласында Кәукен деген тәтем тұрады. Сол кісінің өмірін айтайын. Сол кісінің жолдасы марқұм болып кетті, иә, жездеміз. Кішкене жаңағыдай Совет үкіметі кезінде автовокзалда істеді. Автовокзалда істеген адам білесіздер енді. Байқалады. Иә, содан ол кісі кішкене ажырасамын деп ойлады. Ажырасамын. Содан мен атамның қарындасы Мінәйім апамыз сол кісінің қолын өскен жанақсы. Сол кісіге барған ажырасам деген ғой, сонда апам айтыпты, атамның қарындасы. Әй Кәукен деп, сен ажыраспа. Сен күйеуге шықтың деп ойлайсың ба? Жоқ, сен сол үйдің босағасына шықтың. Босағаға ие болсаң, күйеуің ұшқай да кетпейді, қайтып келеді. Сен артыңнан сенің ерткен жеті сіңілің бар, өзі сегіз қыз. Жеті сіңілің бар. Сен ажырассаң, алдың қарба қайда жүрсе, соң қарба солай жүреді дейді. Ана жеті қыздың тағдыры не болады, ойлан деген ғой. Содан ол кісі райынан қайтып, сол босағасына ие болып қалды. Кейіннен жездеміз арағында қойды, бәрінде қойды. Ең соңында біздің тәтеміз жеңімпаз болып шықты да. Сондан қазақтың осы еркек адамның, ер адамның жаңағыдай өзі орыстарда айтады әгі, пока не перебесится дейді да, еркек адамда жын болады өзі. Сондан әйел адам неліктен қазақ жерге теңеген, өйткені Шабанбай би айтқан ғой, таза болсаң судай бол, бәрін жуып кетірген, мықты болсаң жердей бол, бәрін шыдап көтерген дейді. Сондан әйел ал босағаға шықса, ал босаға бұл тұрақтылықтың белгісі. Сонда қазақ үйленген кезде босаған берік болсын дейтін сондықтан екен. Ол ер адам ол аспан тектес, ол үнемі қозғалыста, ол үнемі ізденісте, сондықтан қателіктер көп жасайды. Егер сол біздің аналарымыз сол босағаға шықпай, ерге шықтық деп ажыраса берсе, онда бірде бір қазақ отбасы қалмас еді. Бірде бір қазақ біз осындай ұланғайыр жерге ие болмас еді. Сондықтан осы әйел өзінің тегіне тартып, жер сияқты жадамды болса, негізі түбінде жеңіске әйел адам жетеді. Бірақ та біздің қазір әлеуметтік желі парақшасында көбінесе мен оқитын 25 жас пен 35 жас, 40 жастың арасында қыз келіншектер екен. Сол кісілер айтады, сіз ажыраспа, ажыраспа деп сонда жаман еркекпен ұрып жатса да, соғып жатса да шыдай береміз ба? Қаншалықты бұл біз жер болуымыз керек? Бұл мындай бір мәселе енді. Болашақ ұрпақ тұрғысынан қарасақ, Майқы би айтады, ұрыс көрген ұл мен қыздың дейді, мінезінің мәні болмас дейді. Жаңағы әкесі ит пен мысықтай болып өскен отбасында өскен ұл мен қызда болашақта оның да отбасы ит пен мысықтай болады. Неге? Өйткені көргені сол, мінезі бұзылады. Иә, сондықтан бұндай жағдайда ажыраспау деудің өзі адамгершілікке жатпайды. Адамгершілік жатпайды. Бұндай жағдайда. Сондан қазақ айтқан ғой баяғыда, жаман ерден жайдағым, жаман байдан бойдағым жақсы деген. Сонда сіз қыз келіншектерге ажыраста тастады, қолды бір сілтеді кетті. Жоқ, оны қарау, ситуацияға қарау керек. Бірақ жаман байды да хан қылатындар бар. Қазақта сөз бар ғой. Иә, жақсы әйел жаман еркекті хан қылады. Бірақ ол жаман болудан қалмайды екен. Хан болады, бірақ ақымақ хан болады да. Интеллекті төмен болады. Төмен әйелінің ақылымен хан болып отырады, бірақ жамандығы кетпейді екен. Мәшһүр айтады ғой, тау қозғалды дегенге нан дейді, әдет қалды дегенге нан ба дейді. Өлі тірілді дегенге нан, жаман жақсы болды дегенге нан ба дейді.
Неге сонда, онда неге біз өліп-тіріліп тренингке барып, неге қазір сонда үйреніп, оқып, кітаптың бәрі бекер ма сонда? Жоқ, бұл жерде мындай бір нәрсе бар. Машһур айтады ғой, бұл тренинг кімге керек? Тренинг жақсы адамдарға керек те. Жаман адамға ол оқу білім керек емес, өйткені Абай айтады ғой, ойында бір ақ шаруасы дейді жамандардың, ол ішсем десем ұйықтасам болды, оған итке темір не керек дейді қазақ айтады. Темір деген рухани азықта ит деп нәпсін айтып отыр. Жаман деген кім, өзінің нәпсімен өмір сүретін адам, нәпсінен артық рахат бар деп ойламайды. Сонда Махамбет айтады ғой, жамандарға қарасам малын көрер жанындай дейді. Ал шын жақсы қандай болады дегенде, жақсы деген сөз элита деген сөз. Бұл хороший емес ол, элита. Ал жаман деген элита емес. Сондан жақсы қандай дегенде жақсы айтады. Малым жаным садағасы, яғни ол малын аямай, жанын азық береді. Тренингке барады. Ол жақсылардың әрекеті. Ал жанын ар үшін аямайды. Егер ар кететін іс болса, жанын аямайды. Бұл міне элитный адамның ойлау жүйесі. Текті адамның. Текті адамның. Элита деген жақсы деген сөз. Сонда қазіргі кезде бұл сөздер не үшін айтылған? Қазақ айтады. Жақсы байға шығып дейді. Яғни біз былай оқымыз керек енді бұны былай. Бұдан бастап элитный байға шығыпты. Жақсы қатын алыпты, элитный қатын алыпты. Неге мысалы біз жақсы машина алды, өтеді, элитный машина алды, өтеді. Жақсы аяқ киім алды, өтеді. Адамға келгенде өтпей қалады. Неге? Өйткені біз жақсы деген сөзді адамға қатысты айтылатын сөзді айыра алмай қалғанбыз, жақсы мен жаманды. Сондан жақсы мен жаманды айыра алмағаннан кейін біздің қыздарымыз болашақ бақытсыз болып қалып жатыр. Неге? Олар жаман байға шығып жатыр. Яғни қазақ айтады, өзі адам өзі екі нәрседен тұрады. Жан мен тәннен тұрады. Сонда Шәкәр матамыз айтады. Ал енді сипаттал көңілді біз ескеріп бұл сөзді жақсы ұғыңыз. Жақсы ұғыңыз. Жан мен дене қосылған ерлік қатын екеуінен туады көңіліміз дейді. Сонда біздің жанымыз ер екенді, денеміз қатын екен. Екеуінің некесінен көңіл туады. Көңіліміздің алабұртып айналып тұратын сол екен. Адамның көңілі денеге қарағанда нәпсіге айналып кетеді, жамандықты іздеп тұрады. Көңіліміз жанға қараса, әкесіне қараса, онда біз жақсылық сіздің қараңыз. Айтуыңыз бойынша әйел де ер болады. Ер бола алады. Әлбетте. Ер адам да қатын бола алады. Әлбетте. Айтқаныңыз. Иә, сондан мынау Абай айтады ғой. Ер деген сөз ол рух иесі, нәпсін бағындырған. Ол ұрғашы ма, еркек пе, парқы жоқ. Сондан қазақ сөзінде тұратын, айтқанын істейтін, қақ соқ пен іші жоқ әйел адамды ер мінезді әйел дейді. Әлия молдағұлова мәнші тұрсақ, ер. Кешегі домалақ анамыз ер. Қарқабат анамыз ерлерді бүкіл, қараңыздар, олар бүкіл рулы елге ұран болып отыр ғой. Шашты анамыз, мұрын анамыз, қараңызшы. Сондан қатын бастаған көш қараңғылады деген, ол әйелге қатысы жоқ мақал. Қатын деп нәпсін тие алмаған, обыр, жауыз, озбыр, тойымсыз нәпсін тие алмаған еркекке айтылған ол. Біз соның мағынасын дұрыс түсінбей, терең түсінбей, басқашаға бұрып алып жүрміз. Немесе айтады, қашқан жауы қатында батыр дейді. Яғни нәпсі қорқақ. Сонда қазақ айтады, қазақтың батырлары шық жекпе жекке, ерсін бе қатынсын ба дейді. Сонда немесе Абай айтады, қатынша не дейді, қайратқа сеніп қақтықпай, жазасын тауып жауласар, қатынша тілмен шаптықпай, майданға түсе жарасар дейді. Сонда едің сыналатын жері майдан. Сондан көне түрік мақал айтады, батырды жауда көр дейді, қорқақты жанжалда көр дейді. Қорқақ адам ғана жанжалға барады. Сондан Мақтанберді бабамыз айтқан ғой, жақсы болса алғаның дейді, күнде сонар қызбен тең. Елітіне қатын алсаң, күнде қызға үйленген не отырасың дейді. Неге? Күнде бір қызығын ашып отырасың, күнде бір алмас, гауһар сияқты бір қырын ашып отырады дейді. Жақсы болса алғаның күнде сонар қызбен тең. Жаман болса алғаның астына өткен сызбен тең. Ал енді баспасымызға ер қайда, баспасымызға жақсы элитный әйел қайда? Бәрекелді. Мысалы қараңыздар. Өзі тең-теңмен, тезек қабымен деген осы айтылған. Сондан Құранда айтады ғой, иманды ерлерге иманды әйелдер, мүшрік әйелдерге мүшрік ерлер дейді. Түсінбе? Тең-теңмен. Қазақ айтады, қотыр атқа соқыр ат үйір дейді. Қуқуды табады, шұқанақты су табады дейді. Сондан неге әйелдер кінәні өздерін іздемеу керек қыздар? Неге? Өйткені олар өздері ер болмағаннан кейін ерлерді танымайды. Олар қатындарға шығып жатыр қазір тұрмысқа. Сондан қазақ айтады, ер қадырын ер білер, зер қадырын зер білер дейді. Ал Абай атамыз айтады, Онегинде аударған кезде Пушкиннен, ер танымай ерге барған ер қызығын кім көрер? Шығарына жол таба алмай қайғымен бос қойыр. Айнығы шер тартса салқын, мал орнына береді. Қазымырлап сөздің артын, қасиеттен бет жу дейді. Бір сөзде бүкіл психологияның бір бөлімі жатыр ғой. Сондықтан Қобыланды жырында
көктім аймақ елінде жігіттер таласып жатады жан батып. Сонда қобыланды сұрайды естеместен Тоқтарбайдың жылқышының басшысынан. Не болып жатыр дейді де? Анау хан қызын байға беріп, қызына күйеу таңдап жатыр. Анау жамбын ешкім атып түсіре алмай жатыр дейді де, сонда айтады мен барайын дейді. Қой сен барма дейді. Неге сен баласың әлі 6 жаста. Жоқ мен барам деп бір тұлпар ат жылқыдан тұлпар ұстап барады ғой көктем аймақ еліне, қызылбастың еліне. Содан аясында таза садақты шіреніп тұрып тартады, аясындағы жамбыны қаққа бөліп ұшырды. Бұны құртқа көреді, құртқа көреді, үстіне келіп төнеді. Көз көрмей өнгені, басына шашу шашады, әкесіне жеңге салады, жігітім менің келді деп дейді. Сонда кім таңдап тұр? Құртқа таңдап тұр қобыланды. Сонда ер, яғни ер құртқа, ер қобыланды танып тұр ғой, ақ жүн істеді солай. Ер тарғын жырында. Ер тарғын ауылға кеп кіргенде, бүкіл қыздар ер тарғынның алдына қымыз алып жүгіргенде, айтады қыздарға ақ жүн істеді, әй, қыздар тоқтандыр, қымызды мен өзім апарам дейді. Неге? Ерді танып тұр. Ал енді, осы сөзіңізге, батыстың психологиясында мынандай бар. Мен өзім тренингтерде де осыны айтам. Әйел әрдайым ер адамды өзгерте алады екен. Қазақта да жаңа жаман еркекті жақсы әйел адам қылады деген секілді. Керісінше ер адам әйелді өзгерте алмайды екен. Жаманға келіп қалса. Сондықтан сіздің сөзіңізді бүгін тыңдап алып біздің көрермендер, Омар Жәлел ағай сондай абай танушы, мықты көреген адам сондай фактілермен сөйледі деп ертең күйеуін бір күнде тастап кетпей, керісінше жаңағы өзін ер қылып қасындағы жолдасында ер қылауға мүмкіндік жоқ па сіздің айтуыңызша? Ештен кеш жақсы дейді ғой мысалы. Өмір өтіп кетсе де. Ол былай шын мәнде жаман күйеу ер кездессе, жаман күйеу кездессе, ол трагедия емес. Жаман күйеу кездессе, жаман күйеуді де хан қылуға болады, түсінесіз бе? Тағы айтылып айтамын, бірақ ол жаман күйінде қала береді. Бірақ хан, бірақ жаманды өзгермейді, түсінесіз бе? Сонда Бұқар жырау айтады ғой, қара қойдың дейді терісін сабындап жусаң ағармайды дейді. Бірақ оны хан қылуға болады, түсінесіз бе? Яғни ақылды әйел сол жаман күйеуінің өзін хан қылып қояды. Балаларына хан қылып көрсетеді, құдаларына хан қылып көрсетеді, ұсына біледі. Сонда ол әйелге байланысты. Ал бірақ бұл жерде бір бірағы бар, ондай жаманнан әйел энергия ала алмайды, түсінесіз бе? Бүкіл күш әйелге түседі. Шын мәнінде жаңағы абай айтады ғой, ердің қызығы деген ұғым, ердің қызығы деген ол рухани ләззат алу ұғымы. Оны абай бал дейді. Сондан Мұхтар Шаханов айтады ғой, жұбайлар бар әңгімесі таусылған, ал махаббат таусылмайтын әңгіме дейді де. Яғни ердің қызығы дегеніміз ол рухани қызық. Көп адамдар ойлайды, ердің қызығы дегеніміз материалдық қызықтар деп. Мен бір досым айтады, мен қатынның ердің қызығы туралы түсінігі дейді, мен ақша алған күні бүкіл супермаркеттер адақтап шығады дейді. Жоқ, әйел адам ол ақшадан да бұрын ол ердің жаңағы руханиятына мұқтажды. Жер күннің энергиясына қалай мұқтаж болса, әйел ердің руханиятына жақсылығына мұқтажда. Сонда абай жолында Ұлжан анамыз айтады ғой, абай келмей қояды ғой, семейге барып жатып алады. Сонда айтады ғой, әй абай дейді, әйел адам жақсылықты да жамандықты да еркектен алады, ерден алады. Кейде алыста жүріп ала береді, кейде енесінің бауырына тығылған құлын сияқты жақыннан да алады дейді. Сонда сен қайт, үйге қайт, ділдә балалармен сені күтіп отыр дейді. Неге? Егер сен келмесең, онда ол ділдәнің руханияты азаяды. Одан кейін оның баланы өсіруге, өмірдің қиындықтарын жеңуге күші болмай қалады. Ол энергияны сенен алады, сен оның қасында болуың керек дейді. Енді Жүсіпбек Аймауытовтың «Шернияз» деген пьесасында Шернияз менсінбейді, өзінің жаңа қатын, оқымаған қатын айтады, мен сені тастайым дейді. Ол ауылда балалармен болады. Ол оқыған, Шернияз оқыған жігіт. Сонда жаңа қазақтың данышпан қызы, руханият жоқ деп отқан қазақтың қатын айтады, Шернияз сені мен тастама дейді. Тіпті ауылға да келмей ақ қой дейді. Мен қалада байым бар деп қоңып үйіп жүрсем, маған сол жетеді дейді өзі. Энергия, құр энергия жетеді. Энергиясын өзі жетеді деп отыр. Бірақ маған осы жерде, мен көп оқыдым, көп оқимын, сол кезде біздің мына атақты қазақтың мықтылары, сонау тарихтардан қарасаңда көбісінің мықты мына Алталаш, үш бәйтерегіміз бар, қанша сол кісілердің жарлары басқұлықтан. Сол менің бір
төмендететін секілді. Неге бізде қазақта қыз жоқ па? Әлде біз бәріміз жаманбыз ба? Біздің энергиямыз сол кісілерге жетпеді ма? Тіпті қазіргі кісілер мықты-мықты азаматтарды қарасаң басқа ұлттан. Сонда біздің қазақтың қыздары... Бұл мындай бір мәселе, отаршылдық келді ғой. Отаршылдық келгеннен кейін қазақтың дүниетанымы өзгерді. Отаршылдықпен бірге ғылым келді, технология келді, бізге біз өкіншісі біз цивилизацияны отаршылдық арқылы қабылдадық. Сол кезде сол қазақтың қыздары шын мәндегі сол кездегі мына оқыған татардың қыздарына, оқыған орыстың қыздарына конкурент бола алмай қалды. Оны мойындауымыз керек. Қазір ситуация өзгерді. Қазір енді орыстан кім қыз алады деген, бұрын жақсы Әуезов алса, Қаныш Сәтбаев ағамыз алса, ол заманның талап етті. Әрбірден сол әйелдер орыстан, олар өздерінің бастарын сақтап қалу үшін алаштың көзі ретінде сөз, сонда амалға баруға мәжбүр болды сөз, мәжбүрлік ол. Ал қазірге орыстан әйел алу ол тексіздік. Ол екеуінің арасы жер мен көктей нәрсе. Ал күйеуге шығып жатқан қыздар басқа. Ол да тексіздік. Неге? Өйткені шын мәндегі маған бір осы жақында бір әйел айтты, келіншек, менің қызым басқа ұлтқа шықты дейді. Мұсылман бірақ басқа ұлт, не кірме, білмейді мен. Сосын мен айттым, сен қалай, неге сіз қызыңызды бересіз? Сонда айтады, енді мұсылман ғой дейді, ол өзі таңдайды ғой дейді. Сосын мен айттым, сіз кешіріңіз дедім, сіз түн ұйықтаған жоқсыз, күндіз ұйықтаған жоқсыз, күндіз отырмадыңыз, түнде ұйықтамадыңыз, бүкіл қаншама еңбек еттіңіз. Бойыңыздағы бүкіл қазақтың асыл қасиетін қызыңыздың бойыңызға сіңірдіңіз. Соның барлығы не үшін сонда? Басқа ұлттың көсегесін көкірту үшін бе? Қазақ айтпай ма, жақсыны жатқа бермейді деп. Сонда қыз деген не? Қыз деген ол капитал, ол ұлттық капитал. Ол ұлттық капитал ұлтқа қызмет ету керек те. Ол ең ұлттың ең құнды, ең біздің байлығымыз ол. Ол жетілдеп өскен қыз бала ғой. Маған осы мәселе қатты жүрегіме жақында, себебі 4 қыз тәрбиелеп отырмын. Қыздарым ағылшынша оқиды қазір, көптеген шетелдің классиктарын оқиды. Олар кейін қорқам ғой, алдына шығып келген жоқпын. Осы мәселені кішкентай кезінен қалай жүрегіне құямыз? Мынау қыз балаға кішкентай кезінен бастап, бұрын біздің мысалы мынау қазақтың дүниетанымында ұлтшылдыққа тәрбиелейтін. Ұлтшылдық дегеніміз өз ұлтыңды сүю, өз ұлтыңа қызмет ету. Сондықтан мындай бір нәрсемен тәрбиелеу керек, қызды да ұлды да. Ер ел үшін туады, ел үшін өледі. Міне. Бұл қағида, бұл алтын қазық, бұл ауытқымайтын сара жол. Бірде бір отбасы қазір осы сөзді айтпайды ғой. Қазіргі кезде 27 жыл болды. Біздің қазақтың жігіттерінің қыздарының ішінен де ел деп еңіреп, соңынан жастарды ертетін бірде-бір жас шықпай отыр да. Неге? Үйкен ата-анасы шақ сөз айтады. Жақсы оқы. Жақсы оқу бітіресің, жақсы қызмет істейсің дейді. Яғни тәннің, дененің, нәпсінің ғана әңгімесін айтады да, рухтың әңгімесін айтпайды. Сонда әрбір қыз балаға сен ел үшін тудың деп сіңіру керек та, ел үшін тудың. Ал қыз бала елге қалай қызмет ете алады? Қазақ айтады, ерін күткен әйел елінде күтеді дейді. Сонда осы қобыланды кім, сіз қазіргі кезде мындай бір түсінік бар, бақыт деген ұғымдар. Жаттабаған барлығы. Қыз бала бақытты болам деп бармайды, бақытты етем деп барады. Бұл жаттанды сөз. Қазақтың руханиеті ондай сөз жоқ. Қазақтың қызы тұрмысқа бірақ мақсатқа шыққан. Ерге қызмет ету үшін шыққан. Елге тұлға болатын ерге қызмет ету үшін мәшһүр айтады, әйелді жаратушы дейді, ерге басы байлы көмек шығып жаратқан дейді. Сонда осының біз кімнің құртқаның әрекетінен көреміз де, қарекетінен. Құртқа өзі 15-те қобыланды 6-да ерді танып тұрмысқа шығып келе жатады ғой. Көк биені көреді ғой. Сонда көк бие буаз екен. Сонда құртқа айтады қобыландыға. Ай қобыланды, мына биені мені берсең де ал дейді. Сөзсіз бе? Яғни ол басынан бастап өзінің нәпсісін осы ердің жолына құрбандық еткендігін айғақтап тұр. Одан жақсы барып алады, биені алады. Содан қобыланды құртқаны тастайды да жаңағы биемен. Өзі жылқыға кетіп қалады. 7 жыл жылқыда жүрді дейді. Ұмытып кетті дейді. Құртқаның бар жоғын дейді. Сонда құртқа саспайды. Неге? Өйткені оның мақсаты, мұраты ерге қызмет етеді ғой. Ол жаңағы туған құлынды, тайбір ұлды түтікпен су беріп, сүт беріп, кигіз үйдің ішінде көлеңке түсірмей, күн түсірмей асырады дейді. Түсінесіз бе? 7 жыл баптады дейді. Сіз қараңызшы сонда. Сонда кейіннен міне қарап отырсаңыздар, әрбір қазақтың қызының жаңағы модель поведения дейміз ғой, іс әрекеттің моделі құртқа болу керек та. Ерге қызмет ету арқылы ғана қыз бала елге қызмет етеді.
Сонда ғана біздің еліміз өседі, сонда ғана біз мына ата-бабаларымыздан қалған ұлан ғайыр жерді баламен толтырамыз. Қыздың мұраты кету. Кету болғанда ол не деген сөз? Ол деген кету деген лағып кету емес, ол өзінің орнын табу өмірде. Яғни өзінің ерін табу, ер тану. Мен өзім ойлаймын, жалпы мектептерде ер тану деген ілім жүру керек. Өйткені біздің қазір соқыртауқа бәрі бидай дейді ғой. Біздің қыздарымыз негізі атасып жатқан бас себебі олар ерді танымайды. Неге? Кінә өздерінде, өйткені өздері ер емес түсі. Өздері нәпсін тәрбиелемеген. Сондықтан осындай да маңызды істерді, осындай өте жауапты істерді қазақ ата-бабаларымыз жастарға сеніп тапсырмаған. Олар өздерін мойнына алған. Сонда ол ер жетсе, қыз бой жетсе, ақсақалдар атқа мінген. Сонда қазақта мындай сөз бар. Атты таңдағанда дейді, жас адамда бар дейді, өйткені кәрі адамда барсын, өз сияқты мәстек атты таңдайды, қыз таңдағанда кәрі адамда бар дейді. Неге? Кәрі адам қыздың фигурасына да қарамайды, шашына да қарамайды. Ақыл парасаты. Ішкі жанын несі бірден таниды. Неге? Өйткені өмірлік тәжірибесі бар. Екіншіден нәпсі сөнген, дұрыс па? Жүрек көзімен бірден жазбай таңдайды. Бұның ең ақиқи дәлелі бұл Құнанбайдың қарекеті. Құнанбай Алшынбайдың қызы Ділдәні алып берді Абайға. Абай мен Ділдәдан Абдырахман дүниеге келді. Қазақтың қазіргі идеалды жасының образы Абдырахман сол екі тектіден, сол Ділдән мен Қаракөктің үйірі Абай сияқты тектіден сондай бала дүниеге келді. Яғни Құнанбайдың есебі дұрыс болып тұр. Негізі мен деген ер азаматтарды күтіңдер деп айтқан өзімнің ұранымның бас жағында түбінде ойлаймын, қоғам біздің қазір кішірейіп бара жатыр. Негізі цивилизацияны қоғамды өсіретін ер азаматтар ғой. Бізде Нобель сыйлығын алған да ер азаматтар, мысалы жер планетасында бір әйел адам бір велосипед ойлап тауыпты, немесе бір ғылымды ойлап тапты деген өте аз ғой. Сондықтан біздің қазір қоғамның әлсіреп бара жатқаны, мына қазір педофил дейді, шетелге басқа азаматтарға күйеуге шығып жатқаны, қыздарымыздың ер азаматтарымыздың жаңағы ұсақталып бара жатқаны. Оны көтеретін біздің әйелдер ғой. Мықты әйелден дейді жаңағы железная леди дейді ғой, орысша айтқанда сүйкімсіз ұл туылады дейді да. Жасық, бос, сіз айтқандай қатын ол. Сондықтан біз енді қазір мына әйелдердің көбісі біздің мына бағдарламаның аты да бақытты әйел. Негізі бақыт деген сөзді мен Абайдан көп кездестірмедім. Жоқ, ондай сөз. Ата-бабаларымда жоқ. Бақыт деген сөзді сіз қалай түсінесіз? Біздің әйелдердің бәрі қазір бақытты болайық деп, бақытты болғысы келеді бәрі. Сенека деген кісі бар, Рим ойшылы. Сенека айтады, бақытты бақытсыз адам ғана іздейді дейді. Ал біздің ата-бабаларымыз, мен әжелерім өзімнің, сол етегіне оралып өстік қой, атам шапанына, әжелерім етегі. Солардан сұрайтын мен, әже, қандай арманыңыз бар өмірде? Не тілейсіз бұл өмірде дегенде, сонда мен әжем айтатын. Шал маман болса болды дейді. Біз шал маман болса болды. Бүкіл бақыт, бүкіл байлық, бәрі сол байлық, бірақ сөзге ті. Сонда біз ана батыстан келген, ана орыстан келген, батыстан келген сөзге алданып, соны малданып, өзіміздің саф, жауһарда, керемет дүниетамыздан айырылып қалдық та. Соған қайтып келуіміз керек. Әйел адам өзінің шалының амандығын тілеу керек. Шалының амандығы ол елдің амандығы да. Неге? Өйткені шал аман болса, ер аман болса, ол әйел өзінің ерін Тәңірдей сыйласа, ол әлбетте ол еркек тіпті ақымақ болмаса, бүкіл күшін, бүкіл қуатын осы елдің мұратына жұмсайды, елдің көркейтуге жұмсайды. А сіз айтыңыз, мысалы қазіргі кездегі керемет-керемет білімді алған әйелдер бар. Еркектері бар, отбасында бақытсыз. Ондай адамнан енді қоғамға ешқандай пайда жоқ. Неге? Қазақ айтады ғой, етігің тар болса, дүниенің кеңдігіне не пайда? Әйелің долы болса, елдегі бейбітшілікте не пайда дейді. Үйінде, өзінің үйінде жер боп, ұрысып, кекілжіңмен шыққан еркек, ер адам, ол қоғамға да ешқандай пайдасы жоқ. Мың жерден диплом болсын, кандидат болсын, доктор болсын. Сонда қазақ айтады ғой, ердің атын дейді, я аты шығарады, я қатыны шығарады дейді. Міне сондықтан біз осы қатты-қатты қыдан басталатын сөздерді айтуға қорқамыз, неге рухымыз әлсіреп кеткен. Қатын деген сөздің өзін қазір қоғам қабылдамай жатыр. Ашын менде қазақ айтады, жаулығы бардың бәрі қатын емес, бөрігі бардың бәрі батыр емес дейді. Қатын болу өнер. Әрбір қазақтың қызы армандаған екен, біз де қатын боларымыз, қапқа тарысалармыз дейді.
жақында ғана осы айтқым келіп тұр, бір әлеуметтік парақшама бір қызбен сөйлесіп жүрдім, келіншекпен. Күйеуім маскүнем дейді, түк ақша таппайды, со екі балам үшін шыдап жүрдім дейді. Сосын мені енді ажыраспады, тыңда, шыда деген секілді, түк тыңдаған жоқ, күйеуімді қуып жібердім деген хат келді. Жақсы енді болыпты десем, бір күні жылап хат жазып жіберіпті. Жаңа ауыл ғой енді, кішігірім ауыл, сонда түнгі сағат 10-да келіп, бөтен көршім дейді, жаңа сол күйеуімнің достарының біреулері келіп, мазамызды алып, екі баламның көзінше мені қатты не істеді, дейді, қорлады дейді. Сонда жаңағы өзімді жақтайтын адамым жоқ, сол кезде күйеуімді қайттан шақырып алдым дейді. Басқа затқа ие болмаса да, мына басыма ие болып отырсыншы деп, шаңырағыма ие болып отырсыншы деп. Сондықтан бүгінгі көрермендерге айтатыным, сізді тыңдап жаман еркекті қуып шығу керек деген секілді ойдан аулақ болсын деймін. Бірақ енді сіздің де бір сөзіңізді жаңа естіп қалдым. Осы бір әйел сізге айтыпты, мені құртқан тренинг деп. Иә. Бір келіншек айтты маған, осы мені құртқан тренинг деді. Қандай тренинг дегенде, тренингтерге бардым, сонда айтады дейді. Еркегің жаман болса да сыйлай бер, сыйлай бер, сыйлай. Содан дейді, мен оны оқыттым дейді. Оқымаған ер адам еді. Машина алып бердім дейді. Қалтасына ақша салып бердім дейді. Бәрібір өзгерген жоқ, сол қалпы қалды дейді. Қайта менің дейді бүкіл ақшамды желге шашып жіберді, жоқ қып жіберді дейді. Сонда дейді, мынау өзі кәдімгі кіжініп отырды, мені құртқан тренингтер дейді. Сондықтан тренингтер батыстық үлгімен өтетін тренингтердің пайдасы мен зияны бірдей екен де қазаққа. Қазаққа негізінен өзіміздің төл тренингтеріміз керек. Адастырмайтын. Оның өзін таңдаудың өзі адамның өзінде де ой болу керек, менің ойымша. Адамның өзінде әлбетте, талғам болу керек, ақыл болу керек. Ақыл болу керек. Міндет түрде. Енді сізге көп-көп рахмет. Мына уақыттың тізгініндеміз ғой барлығымыз. Біздің уақытымыз да біраз жерге таяп қалды. Бізге алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге сондай бір айтарлы аду. Керемет бүгінгі мен сіздің өзіңізден көп деген пікірлерді өзім енді үйге барып әлі де 1-2 күн ұйықтауым керек болады сіздің айтқан әңгімеңізбен. Көп-көп рахмет. Енді біздің қыздарға мына бақытты болу үшін бір енді бағдарламамыздың аты сондай болып тұр, сізге ұнамаса да бір тілегіңізді тездетіп айтып жіберсеңіз. Біздің қыздарымыз бақытты болу үшін мұратынан айнымасын. Олар өзін дайындасын жұбайлық өмірге. Қыз бала бүкіл бақытын, өзінің бүкіл қуанышын, бүкіл берекесін отбасынан табады. Сол отбасында бақытты болса, байлық та келеді, карьера да келеді, бәрі де келеді. Көп рахмет Омар аға, сұхбатыңызға. Қош сау, сәлемет болыңыздар. Осымен біздің Бақытты әйел бағдарламасы тәмам.